Бәрекелді, жігіттер, деп қойық. Ассалаумағалейкум! Бүгін 31 наурыз 2024 жыл. Мынау бізде қаншама елдер интернетте осындай ойынды ойнап жатыр, біз де ойнап көрейік деп жатырмыз бала шағамызбен. Қазір мына столдың үстіндегі заттар мына жақта қайталанып тұр, тура үстіне қазір қояды, точно тапса, сол призді ұтып алады. Бәрекелді, ал біз бастаймыз қазір. Бәрекелді, ал, ал, жігіттер, кеттік. Ал бірінші Раяна бастайды. Раяна, сен бәрін қатарынан келіп тұра беріңдер, келіп тұра беріңдер. Раяна, сен қолың жете ме? Мына жақтан бір затты аласың, аха, соны алып, төбесіне қой енді, өзің тап енді. Ал. Үстіне қой, ананы үстіне қой. Мәссаған, точно тапты мынау, иә, молодец! Міне, жігіттер, қараңдар, міне, точно тапты ғой, иә. Қараңдар, міне, мынау сіздікі, ұттыңыз, в общем, сіз, міне, міне, Раяна ұтып алды. Ана қара, молодец, Раяна! Раян, тағы біреу қой. А, тағы. Тағы біреу қоясың. Мына мына жаққа қойса, ұтысты мына жаққа қоя бер, мына берме, ол жаққа, мына жаққа тұра берсін. Ал қойып көр, ал. Мәссаған, мына шеті ма или бер шеті ма? Қай жаққа, Раяна? Тұрлашы. Мәссаған, тағы точно тапты. Мына қараңыздар, міне, мына қараңыздар, міне, міне, точно Раяна ұтып жатыр. В общем, бар, қараңыздар, міне, міне. Раяна, тағы қоясың, ал. Тағы қойды ғой. О. Болмайтыннан бәрін айналып кетті ғой. Енді біреу кетеді ғой, енді қайта айналып Жоқ келеді. ғой. Сондай ғой. Тап. Кетеді, қайта айналып келеді ғой. Қой, Раян. А, жоқ енді. Кел, столға. Ана мына жаққа, жерге қоя сал. Артына бар енді. Мынаның бәрі тіреп тұрған жақ қой. Тапқандар. Опа, мына қараңыздар, жігіттер, точно тапты, мына қараңдар, молодец! Міне, мына тұр ғой, иә, міне, міне. Опа, міне, міне, мына жаққа қойып қояйық, міне, ұтысты. Так, Дони, тағы да. А, жоқ. Қой. Е, сен қалай түсірмейсің мына жақта? Мен былай, былай тұрамын ғой. Жоқ. Ой. Екіншісі бар ғой. А, точно тапты, көрдің ба, Назира, көрдің ба? Ария, міне, Арияны Нұрайка ұтып алды, міне. Так, сок. Ай, артына кел. Жоқ, давай, Раяна, давай. Е, қойсай. А, стол бере салсай аяқ астына шейін. Шамасына қарамайды, Дони. Иә, жоқ. Көтере салдым. Е, оны абайлап қой. Абайла. Ә, жоқ. Ал. Абайла, жерге қоя сал. Қой. Кел. Шашың. Шашың түз. Кел, шашың. Ей. Жоқ. Точно қаяқтан біліп қойдың, көріп қойдың ба? Жоқ. Міне, мынау Ерасыл ұтып алды мынаны. Жоқ. Е, мына жаққа келіп біреу көріп кетті ме? Ауыстыршы оны, орын. Тоқтай тұр. Е, көрген жоқпыз. Ешкім Қалай көрген көреді? жоқ. Ешкім көрмейді да оны. Мына көрмейді. Точно. Айттым ғой, көріп қойды ғой. Точно тапты. Аны ғой, мына жер ғой. Мә, тауып қойдың. Ә, молодец! Міне, көрдіңіздер ме, жігіттер, точно тапты, бәрін тапты, молодец! Бірінші ойында ең көп ұтқан Раяна болды ғой, в общем, бәрекелді, молодец, Раяна!